Шымкент қаласы мегаполис атанғанымен әлі бітпеген шаруалар асып жығылады. Мәселен, Нұрсат шағын аудандағы Старыцон деп аталып кеткен аялдаманың аты болғанымен заты жоқ. Жолдың бойында аялдама белгісі болғанымен аялдама орнатылмаған. Үздіксіз жүріп тұрған қоғамдық көліктер жол бойына тоқтауға мәжбүр. Бұл әрине жүргізушілерге де жолаушыларға да қиындық тудырып отыр. Өткен жылы халыққа қызмет көрсету орталығы осы жерде болған. Сондықтан бұл жер Старый Цон деп аталып кеткен. Аялдаманың жоқтығынан жолаушылар қоғамдық көліктерді жолдың бойында күтуге мәжбүр. Қала тұрғындары балаларымызды көлік қағып кетпей ме деп алаңдауда. Мына жерге бізге остановка қойса жақсы болады, балаларымызға да жақсы болады, бізге де жақсы болады. Неғаны біз асфальтқа шығып кетеміз де, балаларымызға ана үйден шығамыз мектептен. Уайым бізге остановка болған үшін. Со бізге астынып қойып берсе жақсы болар еді. Біз көшіп келгенімізге 4 жыл болды, апрельде 5 жыл болады. Содан бір астынып қой жоқ. Одан алдында жоқ шығар. Болса тұратын еді ғой. Негізі бізге знак қойылған, бірақ остановка жоқ. Соны қойып берсеңіздер жақсы болар еді. Үлкен жолға шығып кетеміз. Лажымыз жоқ басқа. Тұрғындардың айтуынша, аялдаманың дәл осылай тұрғанына 5 жылдан асқан. Сонымен қатар орналасқан орны жеңіл көліктерге де ыңғайсыз. Қоғамдық көліктер қатар келген кезде аялдама жанындағы жол жабылып қалады. Бұл мәселе бойынша шенеуніктерден жауап алуға тырыстық. Қазір таңда Қаратау ауданы әкім аппарат тарапынан құзырлы мекемелерге атап айтқан кезде қалалық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасына хат жолданды. Ол мекеме қазір таңда қалалық транспорт және жолаушылар көлігі автомобиль жолдары басқармасы тарапынан қалташа орнатып үстін плитамен жауап беретін болса жасаймыз деп отыр. Қазір таңда транспорт басқармасының айтуы бойынша биылғы жоспарға енгізілген қалташа қойылды. Егер қалташа қойылатын болса ЖКХ тарапынан энергетика басқармасы тарапынан биылғы жоспарда бұл аялдама қойылады. Әкімдіктен алған жауабымыз осындай. Бұл мәселе ағымдағы жылдың жоспарына енгізілген дейді. Сонымен қатар мұнда аялдамадан бөлек қалта жол салынып, жолаушыларға жағдай жасалатын болады. Және аялдама екі жолдың бұрышынан 10 метрдей жылжытылуы мүмкін. Гүлжамал Рүстемқызы, Руслан Насиров, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.